Енді шетелден аз кем ақпар. Болгарияның солтүстік шығысында жауын соңы алапат тасқын қаласып, 10 адам қаза тапты. Су апатынан әсіресе Варна қаласы қатты зардап шеккен. Мұнда электр жарығы өшіп, жолдар жабылып, талай адам қауіпсіз жерге көшірілді. Сонымен қатар шаһардың айналасындағы бірнеше ауылда суға кеткен. Синоптиктердің хабарлауынша, аймақта соңғы 24 сағатта бір айлық мөлшерде жаңбыр жауған. Және де бүгін Болгарияның шығысы мен теріскейінде күн қайта күркіреп, жауын тағы да құяды деген болжам бар.